Сайын сіздермен бірге Нұрдәу. Мен бүгін сіздерге Шеллиді 600 рангқа көтеремін енді. Өздеріңіз көргендеріңіздей, мен Бравл Пасс алдым. Мә, достар, мынау 30-шы неге келгенде луды аламын, кайф қой. 11. 11 ақ қалды, 11. Катка кіріп кетейік енді. Бізге, маған күшті тиммейттер түссін деп тілеймін. Ну, нормально, в принципе. Дауысым вообще жоқ дейді. Ну, болды, нормально. Так, вообще. Так, так. Ой-ой-ой, щит, щит қататын бар енді өйстіп. Өл, өл. Тигізбесін динамайк. Мынау келді ғой. Келді. Нә, нә, нә. Достар, өйстіп Шеллимен үнемі ультаны атып ойнау керек. Өліп қаласың әйтпесе. Ультаны атпағанның кесірінен өліп қалуың мүмкін, міне, достар. Так, ең оңай көтеретін боец менің ойымша Шелли ғой енді. Ең начальный боец деп мына жерде өліп қалдық. Кольт, не істедің? Әш, достар, мынаны ұтылып қалғансың ғой енді. Басқа катка кірейік енді. Не істейміз? Мен өзім дұрыс ойнай алмадым негізі арада ше. Запись жазып жатқасын ба? Ыңғайсыз болып қалды бір бірден сөйлеп, бірден комментарий өтіп жатқаннан. О, нормально, нормально. Олдау деймін мынау, ә? Олдау деймін. Единал болмаймыз, пас береміз. Мә, көрдіңіздер ма, достар? Кирилл жаңа, жоқ, Мортис дегендер мықты ойнап жатыр. Мен де жаман ойнап жатқан жоқпын, пас бердім ғой жаңа. Не деген? Давай, пас қайтадан. Пас шығардым, пас шығардым. Жоқ, ультаны атуым керек еді, көрдіңіздер ма, достар? Қателік менен кетті енді. Өтеп. А, жоқ, теуіп үлгермедім. Күте тұрамыз, күтеміз, күтеміз, достар. У, у. Асықпаймыз. Жоқ қылып жібересің ғой, 3336 деп. Ана киімдірлап кетті бірақ. Ничего, біз кубок көтереміз. Ондай да болады. Мынандай птичка не не лайк па, а, достар, лайк басуды, подписаться етуді ұмытып кетпеңіздер сіздер. Иә, ұмытып кетпеңіздер ештеңе. Қазір ұтып бара жатқан кезіміз көрсем. Запись қосуды ұмытып кеттім, кешіріңіздер, осы жаңа команда ғой. Эль Примо гол салып кетті соңында. Міне. Достар, мені өлтіріп тастады, қазір туып жатырмын. Көрдіңіздер ма, жартысы өтіп кетті, әлі 0-де 0 біз. Негізі тең ойнап жатыр екі команда да. Мынау не тағы? Уа, сындыр, сындыр. Негізі Вольт ше маған жестко мешать жасайды. Давай, теп, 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 теп. Ой, молодец. Салсай тез. Давай, давай. Мә, достар, қараңыздар. Бір, ура, ұттық, 1-0. Мортис красавчик. Мортис красавчик. Келесі катка кірейік енді. Міне, достар, бізде екі Мортис. О, біреу Бравл Пасс алған, ұтуымыз керек. У, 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 молодцы, тимить етпейміз, давай. Ойнаймыз. Капец, капец, капец. Неге сет қатты, өздеріңіз көрдіңіздер. Мә, ұтылып қалдық деген осы ғой енді. Ұтылып қалдық деген осы ғой. Короче, достар, біз не ойнасақ болады басқа? Достар, жаңа байқамай шығатын басып кеткенсің ғой. Ұтып жатырық біз қайта. Ух, ух, давай, давай, мен өлтіріп тастамау керек. Мынаны өлтіремін мен. Мә, мә, мә. Өлді, енді ана жақтан біреуін алыңдар. А, жоқ, мына жерде біреу бар екен. Мен алайын, не? Бұны маған қалдырып тұр ғой біреу. Давай, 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 давай. Мә, мә, мә. Мен өлмеуім керек, мен өлмеуім керек только. Нет, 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 мынаны алып алсам бола ма? Ой, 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 ой. Бүкіл мынаның Спайктың ультасынан қашып жүрсің ғой. Бері кел. Мә, мә, дос. Мә, ше, мыналарда вообще не жоқ екен ғой. Ем жоқ екен ғой. Өзім жинауым керек. Біреуің барып жинаңдаршы, мен барсам қазір өлсем бітті ғой сендерге. Мә, өл. Е, аналар! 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 Ай. Достар, көрдіңіздер ма? Екі гол. Короче, бір гат ұттыған шамалы өйстіп көрсетіп тұрайын соңғы ұтқанын, как видео ұзақ болып кетеді слишком. Достар, бүкіл менің ба тим, короче, бүкіліміз қателігіміз. Достар, мен жаңа шыдыға кіріп кеттім. Қараңыздар, төрт банк жаздым, топ жетіге кірдім, енді бар. Короче, топ неге келгенде өлетін кезімде көрсем ғой. Достар, топ один, топ один, топ один. Өйстіп қайтадан кірейінші осыған, ә. Қызық болды, жеті ақ болып қалды, жеті ақ. Короче, кірейік. Мә, достар, топ 2-ге кірдім. Шеллиімді көтеремін ау мен, ә. Өліп қалсам да. Мені мен іздеп жүр. Братишка, тимеймся, братишка. Не болды? Не мұны? Ебой, достар, енді қараңыздар, не болатын. Вух, те эффект қосып қою керек. Ебой, 600 кубок, 600. Мен бұны 25 рангқа көтеремін деп жүрмін, 600-ға жорға көтердім. Давай, достар, сіздердің көздеріңізше бір ящик ашайын. Ящик бар ма? Енді қараңыздар, биг бокс ашам. Биг бокс. Тегін. Мынау Бравл Паздікі. Давай, не түседі екен? Ой, дым түспеді. В общем, дым түспеді. Ал, кім осы жерге дейін көрді, сол красавчик қой енді, красавчик. Енді мен сіздермен бірге болған Нұрдәу. Сау, саламатта болыңыздар.